Жасотан еліміздегі барлық жастар ұйымын біріктіруші күшке айналуы тиіс. Бұл туралы бүгін Нұрсұлтан Назарбаев Нұр Отан партиясы саяси кеңесінің кеңейтілген отырысында айтты. Жиында мемлекет басшысы партия мүшелерін жастармен тығыз жұмыс істеуге шақырды. Сондай-ақ президент Жасотанның жақында өткен съезіне жоғары баға берді. Жалпы отырыста екі мәселе қаралды. Біріншісі Нұр Отан партиясын жүйелі түрде жаңғырту болса, екінші сұрақ елбасының бес әлеуметтік бастамасын жүзеге асыруға арналды. Партия должна активнее участвовать в формировании общей национальной повестки дня. Она должна стать одной из главных движущих сил модернизации, о чем мы говорим. Также поручалось наладить целенаправленную работу с кадровым резервом не только самой партии, но и в стране. Мы говорили о том, что на данном этапе нужно сделать акцент не на количество, а на качество членов партии. Ставилась задача активно использовать в нашей работе новые технологии, политические технологии. Говорили мы о необходимости активизировать работу с молодежью. Перед Жасотаном поставлена задача стать интегратором всех молодежных организаций. Естеріңізде сала кетейік, партияның былтырғы отырысында кадр резервін күшейту, партиялық технологияларды жетілдіру, жастармен белсенді жұмыс жүргізу сияқты бағыттар бойынша тапсырма берілген болатын. Бүгінгі жиында партия төрағасының бірінші орынбасары Мәулен Әшімбаев атқарылған шаруаларды баяндап, алдағы жоспармен бөлісті. Жалпы партия биыл облыс әкімдіктермен бірлесіп ауқымды жобаларды қолға алмақ. Атап айтқанда, алдағы үш жылда 1008 IT сыныбын ашып, IT мамандарды даярлау үшін 20 орталық құру жоспарланып отыр. Елбасының кемел саясатының арқасында Қазақстан тәуелсіздік жылдарында барлық салада үлкен табыстарға қол жеткізді. Қазір мемлекет басшысы еліміздің алдына үшінші жаңғыруды жүзеге асыру мақсатын қойып отыр. Осыған байланысты партиямыздың алдында Қазақстан жаңғыруына жүйелі түрде қатысатын стратегиялық күш болып қалыптасу міндеті тұр.